Баршаңызға сәлем, менің каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен бірге Айжан. Бүгін біз сіздермен өте дәмді, етті бәліш, яғни мясной пирог әзірлейтін боламыз. Бірінші қамырын дайындаймыз. Ол үшін бізге 200 грамм қаймақ, 1 шай қасық тұз, май 100 грамм. Алдын ала елеуіштен өткізіп алған 320 грамм ұн. Ұнды 2-3 бөліп қосамыз. Әр ингредиенттің нақты мөлшерін осы видеоның астына жазып қойдым. Қалған ұнды қосып, жақсылап қолымызбен қамырды илеп аламыз. Міне қараңыздар, осындай жұмсақ қамыр болу керек. Қамырдың бетін жауып, алып қоямыз. Енді біз салмасын жасауға кірісеміз. Картопты осылай ұсақ кубиктарға турап аламыз. Салмасына тартылған сиыр еті 400 грамм. Блендерден өткізіп алған пияз 200 грамм. Тұз 1 шай қасық. Тартылған етке тұз, бұрыш, пияз қосып араластырып аламыз. Сол кезде етіміз жұмсақ болады. Турап алған картопымызды қосамыз. Салмасын жасағанша қамырымыз біраз демалды. 2 бөлікке бөлеміз. Біреуін үлкендеу, біреуі кішірек. Кішкене ұн қосып, жұқа қылып жайып аламыз. Противенің үстіне пергамент қағазын жайып, қамырды оқтауға орап барып, пергамент қағазының үстіне жаямыз. Үстін жабатын қамырды жұқа қылдырып, жайып шығамыз. Үстіне дайындаған салманы саламыз. Сары майды салманың үстінен осылай салып шығамыз. Жұқа қылып жайылған қамырды үстінен жауып,
жандарын түйіп шығамыз. Ортасына ауа барып толық және тез пісу үшін ортасын осылай ашып қоямыз. Жұмыртқаның сарысымен жағып шығамыз. Кунжут дәндерін сеуіп, 180 градуста шамамен 1 сағат пісіреміз. Етті пирогымыз дайын болды. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Менің отбасыма өте ұнайды. Сіздерге де ұнайды деген ойдамын. Каналға тіркеліп, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше сау болыңыздар.